Саламатсыздар ма балалар? Назарларыңызда Қазақстан тарихы 6-шы сынып. Тақырыпты болжап көрейік. Балалар, суреттерден не көріп тұрмыз? Бұл қандай оқиға екенін болжаңыз. Бағалау критерийі: ұсынылған суреттер бойынша тақырыпты, мазмұнын болжайды. Дескриптор: ұсынылған суреттер арқылы тақырып жайлы болжам жасай алады, 1 ұпай. Мазмұны жайлы болжам жасай алады, 2 ұпай. Иә, балалар, сіздер болжағандай, бүгінгі біздің тақырып халықаралық байланыстардың дамуындағы Ұлы жібек жолының рөлі. Оқу мақсаты: Ұлы жібек жолының халықаралық қатынастардың дамуындағы орнын анықтау. Бағалау критерийлері: Ұлы жібек жолының тарихи маңызын анықтайды. Ұлы жібек жолының халықаралық қатынастарды нығайтудағы рөліне баға береді. Назарларыңызға бейнефильм ұсынамыз. Ұлы жібек жолы. Көз алдыңда күн астында күйіп тұрған алып шөл далалар, аяғы көрінбейтін қымбат жүктері бар керуендер, мыңдаған шақырым жол жүріп өткен саудагерлер алдындағы мақсатына қырлардан, шөл даладан да өтуге дайын көпестер елестейді. Жол барысында жаңа қалалар пайда болып, ескілерінің тас талқаны шықты. Керуендер өтетін шаң басқан жолдар арқылы қымбат маталар, асыл тастар, алтын мен күмістен жасалған заттар, экзотикалық жануарлар тасымалданды. Ұлы жібек жолы шығыс пен батысты байланыстырып, қалалардың, тіпті жаңа мемлекеттердің пайда болуына өзіндік септігін тигізген. Талай тарихи орындардың әлемге танылуына әсер болған теңдесі жоқ сауда маршруты. Бұл сауда жол ғана емес, екі алпауыт цивилизация арасындағы мәдени, экономикалық көпір деп айтуға толық негіз бар. Жібек жолының тарихы біздің заманымызға дейін 138 жылдан бастау алады. Сол жылы Қытай императоры батыс жаққа сауда жасайтын серіктестерді іздеу үшін арнайы дипломатиялық керуенді жіберген болатын. 13 жылдан кейін керуен қайта оралды. Оған қатысқандар Қытайдан орталық Азияға тікелей жүріп өткен болатын. Дәл осы жолмен батысқа қарай барлық керуендер жүретін болған. Уақыт өте келе орталық Азия мен Қытай арасындағы сауда саттық нығайды. Қытайдан шыққан керуендер солтүстік Тянь-Шань тауларына бағыт алып, орталық Азияны кесіп өтіп, ары қарай Батыс Амудария, Хорасан арқылы Месопотамия мен Жерорта теңізіне жететін. Ұлы жібек жолының қашықтығы 12 000 шақырымды құрады. Сондықтан саудагерлер толық мұндай қашықтықты жүріп өтпеген. Көп жағдайда олар ауысумен жүріп, жолдың ортасында өз тауарларын ауыстырып алуға тырысты. Жібек жолы арқылы көп жағдайда жүзім мен мақта, жылқылар мен азықтық дақылдар жеткізілді. Тауда қолөнер шеберлері жаңа өнер түрлерін игеріп алды. Темірден жасалған бұйымдарды жасау ісі шығыстан, ал шыны жасау ісін батыстан үйреніп алды. Осы кезде жібек жолы қатып қалған бір бағыттан тұрды деуге болмайды. 100 жылдар бойы оның жолдары ауысып, керуен бағыттары құбылып тұрды. Тиімділігі жоғары бағыттар өркендесе, пайдасы төмен бағыттар құлдырады. 6-7 ғасырларда ең жиі пайдаланылған Қытайдан Жетісу мен оңтүстік Қазақстан арқылы өткен бағыт болатын. Бұл бағыт арқылы бірінші кезекте алтынмен қатар әлемдік валюта түріне айналған жібек матасы тасымалданды. Бұл қымбат матаны патшалар мен елшілерге сыйлық ретінде ұсынылып, жалданбалы әскерге жалақы төленіп, мемлекеттік қарыздар осы жібек матасымен қайтарылды. Өз кезегінде Рим мен Византиядан, Үндістан, Иран мен Араб халифатынан, кейінгі жылдарда Европа мен Русьтен осы елдерде өндірілген тауарлар да тасымалдана бастады. Жібек жолы бойында тұрған Отырар, Тараз, Сайрам, Түркістан, Суяб, Баласағұн және тағы басқа қалалар өркендеп, сауда орталығы ғана емес, сонымен қатар мәдени және ғылым ошақтарына айналды. Орталық Азия, оңтүстік Қазақстан мен Жетісу арқылы өткен жібек жолы 14 ғасырға дейін пайдаланылды. Оның жойылуына тайпалар арасындағы соғыстар мен қытайлықтардың теңіз жолдарын игеруі себеп болды. Ғасырлар өте келе, Ұлы жібек жолының тарихи орны мен маңыздылығы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінің құрылысымен жалғасты. Ұлы жібек жолының тарихы. Ұлы жібек жолының тарихы біздің заманымыздан бұрынғы 3-2 мыңжылдықтардың. Шығыс Түркістаннан Иран, Мысыр, Қытай мен Сирияға
лазурит пен нефрит тасудан басталады. Біздің заманымыздан бұрынғы 138 жылы Қытайдан император Удидің батыстың беймәлім елдеріне күн қайда батса, сол жаққа жіберген елшілік керуені жолға шығады. Ол алғаш рет Қытайдан орталық Азияға тіке жол тартты. Сапар барысында сауда үшін қолайлы жолдар анықталды. Бұл жолдар Ұлы Жібек жолының негізін қалады. Біздің заманымыздан бұрынғы 2 ғасыр Ұлы Жібек жолының тұрақты жұмыс істеуінің басталуы. Ұлы Жібек жолы атауын 19 ғасырдан неміс ғалымы фон Рихтхофен ұсынды. Жібек матасы сауданың басты түрі болды. Жібек алтынмен бірге халықаралық валюта міндетін атқарды. Оны патшалар мен елшілерге тарту етті. Жұмысшылар мен жалдамалы әскерге жалақы ретінде төледі. Жібек жолы мен қытайлықтар өз елінде жоғары бағаланатын асыл тұқымды жылқы мен түйелерді орталық Азиядан алдырды. Иіссу, тәтті тағамдар, женьшень мен маталар, бояу, бағалы тастар, аң терісі, алтын, күміс құймалары сияқты бұйымдар да тасылды. Жібек жолы мен араб арғымақтары, қаршыға, тотықұстар мен түйеқұстар да тағы басқалар сатуға әкелінді. Енді бірінші тапсырмаға назар аударайық. Берілген тұжырымдардың ақиқат немесе жалған екендігін анықтаңыз. Бірінші тұжырым. Ұлы Жібек жолының ашылуы Қытай императоры Удидің атымен байланысты. Жалған немесе ақиқат. Екінші тұжырым. Қытайлықтар өз елінде жоғары бағаланатын асыл тұқымды жылқы мен түйелерді Үндістаннан алдырды. Жалған немесе ақиқат. Ұлы Жібек жолының өзінің атауын 20 ғасырда неміс ғалымы фон Рихтхофен ұсынды. Жалған немесе ақиқат. Төртінші тұжырым. Жібек алтынмен бірге халықаралық валюта міндетін атқарды. Жалған немесе ақиқат. Бағалау критерийі. Берілген тұжырымдардың жалған немесе ақиқатын анықтайды. Дескриптор. Берілген тұжырымдардың жалған немесе ақиқатын анықтай алады. Әр қайсысына 1 ұпайдан 4 ұпай. Жауабы. Ұлы Жібек жолының ашылуы Қытай императоры Удидің атымен байланысты. Ақиқат. Қытайлықтар өз елінде жоғары бағаланатын асыл тұқымды жылқы мен түйелерді Үндістаннан алдырды. Балалар, ол жалған. Себебі жылқы мен түйені орталық Азиядан алдыртқан. Ұлы Жібек жолы өзінің атауын 20 ғасырда неміс ғалымы фон Рихтхофен ұсынды. Жалған. Себебі 20 ғасырда емес, 19 ғасырда ұсынған. Жібек алтынмен бірге халықаралық валюта міндетін атқарғаны ақиқат. Келесі екінші тапсырма. Аяқталмаған ойлар. Бірінші. Ұлы Жібек жолының маңызы. Екінші. Жібекті патшалар мен елшілерге, жұмысшыларға. Үшінші. Қазақ жерінде ірі сауда орталықтарына айналған қалалар. Төртінші. Ұлы Жібек жолының құлдырау себебі. Бағалау критерийі. Берілген сөйлемді мағынасына сай, дұрыс аяқтайды. Дескриптор. Берілген сөйлемдерді мағынасына сай, дұрыс аяқтай алады. Әр берілген аяқталған ойға 1 ұпайдан барлығы 4 ұпай. Жауабы. Ұлы Жібек жолының маңызы халықтар мен мәдениеттерді жақындастырып, өзара байытуында болды. Екінші. Жібекті патшалар мен елшілерге тарту етті. Жалдамалы әскерге жалақы және мемлекеттік қарыздардың өтеуі ретінде төледі. Үшінші. Қазақ жерінде ірі сауда орталықтарына айналған қалалар Испиджаб, Кедер, Отырар, Тараз, Науакент, Баласағұн.
тағы басқалары. Төртінші, Ұлы жібек жолының құлдырау себебі теңіз арқылы қатынас тасымалы дамып, қажеттілік төмендейді. Бүгінгі сабағымыздың қорытындысы. Ұсынылған суреттер бойынша тақырыптың мазмұнын болжауды үйрендік. 2 ұпай. Берілген тұжырымдардың жалған немесе ақиқатын анықтадық. 4 ұпай. Берілген сөйлемдерді мағынасына сай, дұрыс аяқтадық. 4 ұпай. Сабақ барысында жинау керек ұпай саны 10. Рефлексия. Бүгінгі сабақтан не білдім? Не есте қалды? Нені білгім келеді? Құрметті оқушылар, үйге тапсырма, менің Ұлы жібек жолына саяхатым деп аталатын эссе жазу. Эссе 5 ұпаймен бағаланады. Бағалау критерийлері назарларыңызға ұсынылған. Сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.